Ассалаумағалейкум інім. О, қалайсыңдар? Аман есен ба? Қалай жағдайлар? О, анига Қалай ассалаумағалейкум. жағдай? Қашан келдіңдер? Аман есенсіңдер ма? Кеше келдік. Кеше келдіңдер, кеше келдіңдер, иә, кеше Иә, қалдыңдар. иә. Так, енді балық көрейікші, не болып жатыр өзі? Балық құдай қаласа, мына кешеден бері құдай қаласа 10 балық ұстадық. Бүгін 21-і. Бүгін 21-і. Мынау Лисий гора. Лысый гора. Міне анау Голден Бич, Золотой пляж. Иә. Так, енді Жағада енді құдай қаласа бірінші почин біз ашқанбыз. Ашқансыз. Құдай қаласа енді қазір балық қай жерден келдіңдер, неге ұстап жатсыңдар? Қай жерден келдіңдер? Біз Шымкенттен келдік. Неге ұстадыңдар? Кукуруз қосадық қой. Кукуруз ма? Тағы не? Кукуруз болды, басқа ештеңе. Қомшы анау ма? Жоқ, ит корм. Корм ба? Кормить етіп Кәні көрейікші кәні. Құдай қаласа жақсы. Кәні. Балық жоқ, жоқ емес, балық бар. Бар ма? Айтшы, түсіндіріп айтшы халыққа, мына рыбактарға айтшы. Балық бар дейші. Рыбактар, балық бар. Оны Міне. тек ұстау керек. Міне, Құдай білу қаласа. керек ғой, міне, бер жағында. Міне, Міне балықтар. 10 балық, пожалуйста, міне. міне. Көріп тұр ғой, ә? Иә, міне, міне, молодец. Құдай қаласа. Сонда завоз ба сендердікі? Біздікі завоз, әнеге завоз 300 метр, 250 метр завоз. Жағадан ше? Жағадан болмай жатыр. Болмай жатыр ма? Жағадан болмай жатыр. Ол завоз да толық міне. Тек завоз. Міне жігіттер естіңдер ме, Шымкенттен келген жігіттер. Міне ұстады міне 8. Міне тірі куә, бұлар өздері ұстап жатыр еңбек қылып міне. Келіңіздер міне, мына Лисий гора міне. Ассалаумағалейкум, балықсүйер қауым. Бүгін 21 май 2024 жыл. Мынау крепс 5 кило шығыпты мынау балық. А, қанша метрден түсті? 5-те 8. 5 Бес. 800 грамм. Ай, зор. Азанда сағат 6:30-да. А. Неге түсті? Шербек, Шербек. Қанша метр? ұзындығы ма? Жоқ, лақтырғаныңыз қанша метрден түсті? Артур, сколько? Бір 30 метр ма, по-моему? 30 метров примерно. 30 метрден түсті. А, жақсы. Ауларыңыз жүрсін, ауларыңыз берсін. Жақсы демалыңыздар. Открытие. Бүгін запрет ашылды. Мына балықшы қауымдардың настроениесі зор. Келіңіздер, көріңіздер. Мына крепс. Мына үш тесік. Су көп. Жарға жетіп тұр сулар. Осындай болып жатыр бізде. Ассалаумағалейкум, балықсүйер қауым. Міне бүгінгі улов Лысый гора. Полторашка, килограмм, 800, 900 де бар. Лысый гора түсіп жатыр балық. Бүгін жақсы қимылдады. Міне Тайыр браттың трофейі түнгі. 3 кило 460. Ой, бош, шашқа шығарды ғой. 3 кило 460 шығарды Тайыр брат. Құтты болсын трофей. Айтсын, айтсын. Жұғысты болсын. Былай, мына камерада жаман кішкентай көрінеді ғой сен. Не? Карп қой мынау. Жалпақ қой. Қарсы, бір қарсы ғой жалпақты. Құтты болсын Тайыр брат. Ассалаумағалейкум. Рыбаки Мырзакен. Ассалаумағалейкум. Так, бүгін 22. Балықтар өте күшті, активно. Ассалаумағалейкум, балықсүйер қауым. Бүгін 22 мамыр 2024 жыл. Мынау президент саябағы. Мынау кісілердің ұстаған балығы. Ана екі сазан, қалғанының бәрі карась екен. Қанша шықты? 1 кило 170. 1 кило 170 болды. Екіншісіне тартайын ба? Екіншісі сол. 700-дің жобасы ма? 600. 600 бен 700-дің жобасы. Кел, анауында өшіріп қайтып қою керек. Астын ұстамай тұр. Оны ұстамай тұрсың. 810 грамм, мынау кішкентай дегенің өзі 825 грамм. Жақсы, мыналар карастар. Карастар түсіп жатыр екен. Мынау кісілердің ұстағаны. Қанша метрден түсіп жатыр? А? 70-80. 70-80 ба? Не, басына не қойып жатсыз? Мазрухамен не ғой? Жүгері. Жүгері. Күндіз түсті ма, түнде ме? Түнде. Түнде түсіп жатыр екен. Су тып-тынық. Түбі көрінеді. Түбінде түйме жатса көрінеді судың. Сол үшін балық түнде түсіп жатыр. Мынау ес плотина. Ассалаумағалейкум, балық сүйер. Бүгін 22 мамыр 2024 жыл, мынау крепостің сол жақ беті. Мынау жігіттер ұстапты. Бір 800-900 граммнан жоғары сазан ішінде. Екі карась та бар ішінде. Бір, үш, төрт карась бар. Қалғандары сазандар. Көтерді. Берді, шығарса көтерді. Мынау дәу болды. Тек түнде түсіп жатыр дейді. Күндіз отырмыз дейді қарап. Міне су. Осындай. Тағы неге түсіп жатыр? Жүгері ма? Қанша метрден? 70-80. 70-80. Қай уақыттары түсіп жатыр? Кешке, түнде жақсы. Да, күндіз ше? Күндіз түнде түртпейді. Түртпей ма даже? Күндіз түртпейді. 9-дарда бастайды уже. Да, жақсы. Ауларың жүрсін, жігіттер. Крепс. 22 мамыр 2024 жыл, Шардара су қоймасы, бірінші учаске, Крепс. Мына жерде жағалауда балықшылар балық ұстап жатыр. Бәрі жақсы, заңды, тыныш. Мына жерде ұстаған балықтар, мына жігіттер ұстаған екен. Көрсетіп жіберіңізші садогыңызды. Міне, ұстаған балықтары. Ана қазірше шу. Міне, ұстаған балықтары садогындағы. Нешеу? Алтау. Не, неше метрден түсті? 50, 60, 70-тен түседі. 50, 60. Қармаққа не қойып жатсыздар, қармақ басына? Жүгері. А? Жүгәрі? Жүгәрі. Жүгәрі. Жақсы. Күнде червяк ұрады. Червяк жүгерімен де соған түсіп жатыр. А неше? Қай уақыттарда түсіп жатыр основной? Соған. Сахарда түшмәпті. Сахар. Пешінде бошланады. Пешінде баса кеш Пешінде, ана кешқұрым шамға шейін. Жақсы. Жақсы, әке, рахмет. Ауларыңыз болсын. Міне, командир, бәрі жақсы. Ешқандай заң бұзушылық жоқ. Су тап-таза, мөлдір. Келіңіздер. Аулаңыздар, балық сүйер қауым. Жақсы.